Bir ғалымның айтқан жақсы керемет сөзі бар. Шәкірті сұрапты. Ұстазым, қанша жыл оқыдыңыз депті. Сөйтсе, туылғаннан бері оқыдым депті. Ұстаздардың айтқан жасадым. Не үйрендіңіз депті. Үйренгені мынау депті. Өмір уақытша беріледі екен. Сол уақытша берілген өмір бір күні аяқталып, оның есебі болатынын түсіндім дейді. Бұл өмір сондай екен. Сол өмір аяқталғанда менен рұқсат сұралмайтындығын түсіндім дейді. Мен түсіндім, мазлум деп айттым ба, зұлымдықта қалдырылған адамға бәрі бір көмек келетінін түсіндім депті. Ерте ме, кеш пе, Алла оны тастамайтындығын түсіндім дейді. Пайғамбарымыз айтады, лә шәкку фихинна, күмәндарың болмасын дейді. Күмәндарың болмасын, бәрі бір саған жәрдем беріледі. Ойламаған жерден ажал келетінін түсіндім дейді. Сен дайын болмаған жерден, күтпеген жерден тосқауыл жерден түсінбейді. Содан кейін күлімсіреу, мейірімділік таныту, ақлағың, мінезің жақсы болу, ғибадаттың ең шоқтығы бас екендігін түсіндім депті. Ғибадат содан басталу керек екенін түсіндім депті. Және түсінгенім, бұл әлемнің тыныштығы барлық денсаулықтан жоғары екендігін түсіндім. Бұл дүниеде жерге сарамсақ еккен адам, чеснок еккен адам, ол райхан гүл таппайтындығын түсіндім. Яғни, әд-дүния мәзраатул ахира, дүние ақыреттің естігі. Бұл дүниеде жамандық жасап, ана дүниеде жақсылық көрем деген мәселе жоқ. Яғни, қалай жақсылықты жасасаң, сол жақсылығының жемісін көресің деді. Өмірің аяқталса, жұмысың аяқталмайтынын түсіндім дейді. Өмір бітіп қалуы мүмкін, бірақ жұмыс бітпейді ешқашан. Бәріміз жүгіріп жүрміз, жұмыс бітіре алмай жатырмыз. Біздің ата-бабамыз бітіре алмай кеткен, біз бітіре алмаймыз. Содан кейін айтады, біреуге сөзін өткізу үшін, баласына, туысқанына, жақына сөз өткізу үшін, бірінші сол сөзді өзіне сіңіру керек дейді. Сен өзің сол нәрсемен жүріп, сол нәрсені өзің қабылдап, сол нәрсені өзің амал қылғанда ғана сенің балаң сен тіліңді алатын болады. Сен өзің темекі шегесің, балама шекпе деп айтасың. Тығылып шегесің. Сен ойлайсың, мен алдап жатырмын деп. Алдай алмайсың. Өзің арақ ішесің, балаңды ішпе деп айтасың. Қалай ішпейді ол? Сол ішеді. Ішкеннің көкесін көрсетеді. Өйткені сен ішкесің. Сен бастағасың. Адамдармен ұзақ сапарға шығу оның кім екенін көрсететіндігін түсіндім деген. Сондықтан кені алтын, яғни нәсілі, шыққан жері, тұқымы, гені, тәртібі, тегі жақсы болғанның түбі тот баспайтындығын түсіндім деп, төсекке дайындалған сияқты қабірге дайындалатын адам жоқтығын аз екен түсіндім дейді. Төсекке бәріміз қазір дайындаламыз, күшті дайындаймыз. Қияметке сондай дайындығымыз бар ма? Айтыңызшы. Міне осыған дайындығымыз жоқ екенін түсіндім деп сөзін аяқтаған екен.